Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Нурик және мен қасымда Даник және Асик. Амандасып кетіңдер. Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Біз бүгін Build Battle ойнайтын боламыз. Бұл не, біз бірінші машина, үй және супергерой салып жарысатын боламыз. Не болса да бастайық. Бірінші 3 минут, екінші 5 минут, одан кейін 10 минут болатын болады. Ал мыналар жігіттердің, Даник пен Асиктің, яғни скиндары бар еді, бірақ скиндары, өкінішке орай, интернеттің кесірінен өшіп қалды. Сондықтан оған мән бермей ойнай берейік. Сендерге қызықты контент шығарамыз. Кеттік. Достар, ал бастайық. Сендер қай жақты таңдайсыңдар, жігіттер? Мен аяқты таңдаймын. Мен нақты таңдаймын онда. Жақсы, кеттік. Бірінші біз машина саламыз, 3 минутта дайынсыңдар ғой? Иә. Заттарды алып алдыңдар ғой? Болды, короче, бастайық. Ал, бір, екі, үш, А, бастаңдар. Секундтан бері қосыңдар, давайте, бастайық. Мә, дымға да үлгермедік қой, ё-моё. Урод болып қалды машина. Бұл басылды ұту керек, біздің көрермендер шешеді. Ал мен болдым, жігіттер. Болдым. Болдым. Біттім. Всё. Аз-ақ минут қалды онсыз да. Всё, Ал, тоқтатамыз, өшіреміз. тоқтатамыз. Тоқтатамыз, жігіттер. Бірінші кімдікінен бастаймыз? Төбеге жиналыңдар. Е, бірінші ше, кімге, кімдікінен бастаймыз? Давай Арсендікінен бастайық. Давай, давай. Асиктікінен, Асик. Ал кеттік. О, Асиктікі зор ма дедім ғой, иә? Не болды? Атын айтасың ба? Атын айтасың ба? Че там? Еба, мынау Е, қандай- әдемі оны. Дерзкий ғой біздікінен қарағанда. Е, базар жоқ. Е, сен қарасай. Келсеңдер. Ал енді менікін қарақ, кеттік. Ева. Мына сенікі нормально ғой. Менікі міне. Осы бұның аты газель машина деп аталады. Машина газель бір жағынан. Сенікі де білмеймін. нормально екен. Ал енді Даниярдікін қарайық. О, Міне, мен Мынау КамАЗ салдым. три ғой КамАЗ. мынау. Иә, три. Үш қой мынау, үш. Әдемі екен жалпы. Күшті салыпсың. Мына жерінде ұмытып кетіпсің де, мына жерінде. Мына жерлерін ұмытып кетіпсің де. Жалпы кімдікі әдемі шыққан, комментария жазып кетіңдер. Мына жаққа фарында ұмытып кетіпсің ғой. Үлгере алмай қалдық қой. Иә, 3 минут дым емес негізі. Ал енді, жігіттер, екінші үй саламыз. Еще. 5 минут. 5 5 минут қояйық. Кет. Ал, жігіттер, бастаймыз а? Давай, давай, енді үй саламыз. Енді 5 минут, достар, үй саламыз. Кімдікі ұнап жатыр? Комментария жазып кетіңдер. Ал, Давайте, ал секундтамер қосайық, басталды, кеттік. Ал, басталды үйіміз. Енді үйіміз қалай шығатынын көреміз енді. Минимально қылып салуға тырысыңдар. Нормально уақытқа үлгерімді салу керек. Вообще. Давай, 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 давай. Давай, жігіттер. 5 секунд Давай, қалды. 5 секунд. Ева. Тез, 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 тез. Мә, уже Болды, уақыт біттік. бітті, Тез мә. ортаға жиналамыз, жігіттер. Кәс, кәс, кәс. Мә, достар. Уақыт дымға да жетпейді, иә? Жаман. Тез өте ма? Кеттік, ал. Е, бірінші Даниярдікінен бастайық, ал, кеттік. Давай, кеттік, менікін көріңдер. Е, қап қара ғой, иә? Не дубтардан істегенсің? Негізі крыша салам деп ойлағам. Не, ама сен ішін істеп үлгергенсің ғой. Крыша салам деп ойлағам, бірақ Е, крышаға уақыт жетпей қалды. Иә, базар жоқ. Е, крыша базар жоқ қой. Базар Ал жоқ. кеттік. Енді Асиктікін көрейік, Асиктікін. Асик. О, Асик жан жағын сәндеп үлгеріпті ғой. Мә, Асиктікі зор ғой, иә? Е, бірақ мынау не мынау? Мынау қойып үлгермепті ғой. Ішін қара. Ева, факелдер толтырып қойыпты. Бірақ ішін істеп үлгермепсің, Арсен. Нормально. Бірақ менікіне ұқсап қалған ба кішкене? Менікіне ұқсап қалыпты кішкене. Жүріңдер, менікін көрейік. Жігіттер. Міне менікі. Қайсында? Қазір барамыз. Әдемі ғой. Давайте. Давай лайктарың басып. Мына ішін істеп үлгермеппін. Ішінде үлгермепсің бірақ. Бірақ нормально үй болайын деп Нормально жатыр. істепсің, иә, иә. Әдемі істепсің. Нормально үй болайын деп жатыр. Ал келесі енді, а, жігіттер, 10 минуттық супергеройларымызды бастайық. Кеттік. Ал кетіп бастайық, давай. Бастайық. Секундтан бері кетті, жігіттер. Ал бастаймыз. Ал. Ә, тордың, по идее, қателеспесем, аяғы сары болу Сендер керек. не саласыңдар? Ал, жігіттер, біз болып қалдыңдар ма? Мен уже болып қалдым. Иә, сәл қалды. Сәл қалды ма? Е. Мен уже бітіп қойдым, иә, уже бітті. Достар, міне, осылай шықты мен нем, супергеройым. Қалай, сендерге ұнады ма? Әлі бір Міне, минут бар осылай екен ғой, иә? шықты. Иә, әлі бір минут бар. Нормально үлгересіңдер. Үлгересіңдер әлі. Тым қорықпаңдар. Прическа істей алмай жатыр. Мә, мен торым өзіме ұнап жатыр, е. Зор шыққан менің торым. Жігіттер, че там, болып қалдыңдар ма? Мен жаңа болғам. Бағана болып Мен де. Қазір мен болайын деп қалдым. Қолым салайын деп жатыр. Мен кішкене бұндай жерім ғой деймін ше. Ше. Чуть-чуть шықпаңдар, жігіттер. Болайын деп қалдым. Осылай, осылай болды енді супергеройым. Өзіме ұнап жатыр әйтеуір. Бас жақтары ұнады өзіме ше. Ё-моё. Күшті болып жатыр. Мә. Уақытқа не салып келдік қой, еба. Уже уақыт аз қалды негізі. Уже 1,5 минуттай қалды. Тез тез болып қалыңдар. Ей. Ей, жігіттер, уже 12 минут қалды, болып қалдыңдар ма? Мен уже бағана болып қойғам. Мен де. Мен де біттім. Мен де. Біттіңдер ма? Мен де Уже біттім. уақыт бітеді. Е, Уже 1 секунд. Ева, бітті. Е, уақыт бітті. Кеттік, бірінші ана жина жерге. Е, жиналамыз, Өзіміздің кеттік, кеттік, кеттік. Кабинетке. Че там, қайсысынан бастаймыз? Кіріңдер, кіріңдер, давай, кіріңдер. Кімнен бастаймыз? Давай енді менікінен бастайық. Давай, давай. Менікінен бастайық. Кеттік, жүріңдер, жігіттер. Қазір бара тұрып кеттік. Қараңдар. Ева, мен Тор салыпсың ғой сен, иә? Иә, тор салдым ғой. Торым нормально, Е, әдемі әдемі ғой. ұқсапты. Иә, базар жоқ. Әдемі. Зор шықты, өзіме ұнап жатыр. Еще балғасын әдемі тапсың. Вот. Ал енді кімдікін көреміз? Давай Арсендікін көрейік. Давай Асиктікін көрейік. Асик, давайте. Е, Асиктікі де әдемі Человек шықты паук ғой. салыпсың ғой сен, иә, Асик? Человек паук Иә. шықты ғой, ева. Мощный болыпты ғой мынау. Е, Базар жоқ. Мына паугына дейін айнытпапты ғой, ема. Давай Қарсы. енді менікін көреміз. Давай Даниктікін көрейік. Менікі Халк болды енді. Е, Халк па, не? А, мен салдым, Е, бірақ жаман қиналып. Қиналып па? Е, мына күшті, зор болып қалыпты қолы, бірақ аяғы не білесің, аяғы. Сол аяғы дұрыс болмай қалды. Нормально, иә, дұрыс екен, күшті екен. Мына көздері немене, айтқанмы? Ұрысқаны ма? Жақсы. Қысқасы, енді кімдікі әдемі екенін жазып кеттіңдер енді комментарияға. Лайк басыңдар, достар. Ал енді лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Арсен, дұрыс айтасың негізі. Уже біздің, ал біздің арнамызға тіркеліп, лайктарын басып кетіңдер. Ал сендермен болған, біздің билд батылымыз аяқталды. Сендермен болған Даник және Асик. Сау болыңдар. Сау болыңдар, достар. Кімдікі әдемі екенін жазып кетіңдер. Жақсы, сау Лайк болыңдар. басыңдар.